Кеш шарып, кеше деген бір шол өтеді екен деген. Бірінші танысып, нетіп, бүгін енді асықпай жай бір қат сөйлеуі болады. Негізінде ата жолы неден басталады, қандай бірінші қадамдары қандай, сол туралы айтып кетсеңіз, кім бастайды? Енді мен бастайын. Енді қандай нәрсеге болса да адам ең бірінші иман келтіру керек, сенім білдіру керек, тәуекел ету керек. Солардың ең бастамасында дәрет жатады. Дәрет дегенде ол намаз оқығанда да дәрет, басқа тамақ істесеңде дәрет, күнделікті мынандай жүргеннің өзінде де адам дәретті жүру керек. Біздің ата бабада сондай болған. Енді бәріміз де білеміз Абай атамызды. Оның анасы дәретсіз емшек бермеген, емізбеген деп жатады. Біздің халықтан небір ұлылар шыққан, небір мықты адамдар шыққан. Қазір айтамыз ғой, біздің халықта небір номадтар болған, абадан адамдар болған, көркем мінезді адамдар болған деп жатамыз. Соның өзі мына адамның тақуалығы менен жаңағы дәрет жүруінің әсерінен сондай ұрпақ дүниеге келген. Бұрынғы заманда атам қазақ негізінде ұлты ұрпақ берсен сана бер, сана бермесең ала бер деп айтқан ғой. Сонда бұл саналықтың өзі жаңағы әке мен ананың бойындағы жаңағы қасиетпен дарған нәрсе ғой келетін. Абайдың үш бұрышы деп ата көбінесе айтып жатады ғой. Сол үш бұрышында да әке мен ананың тақуалығы қанша қандай болса, келетін ұрпақтың биіктігі сондайға келеді деген. Әйел негізінде дәрет алу керек. Дәрет енді барлық адам біледі деп ойлаймын, мұсылман болғаннан кейін барлық адам біледі. Ол жаңағы бетті толық жуу, басқа мастиктар тұру, қолды білегі шынтағымен қосып жуу, аяқты тобығымен қосып жуу, сол дәретке жатады. Енді оның дәреттің бұзылатын жерлері, құсыл дәреттер дегендер болады. Енді оны әр адам өзі біледі деп ойлаймын. Бірақ енді бізде сол дәретті жүргеннен кейін адамның бойындағы бір тылсым дүниемен арасындағы қатынас и адамның бойындағы қасиет ұштала береді, үлкейе береді, көзі ашыла береді, жұлдызбен жалғаныпты деп жатады ғой. Бұрындағы өткен ата бабаларда небір қараңғы түннің өзінде де сол дәретті жер баспағанның арқасында қараңғы түннің өзіндегі де күндізгі жарықтай көрген адамдар болған. Күн шығып тұрғанның өзінде де ар жағында көрінбей тұрған жұлдыздарды көретін адамдар болған. Оның өзі осы әйелдің адам баласына жаңағы мұсылмандардың дәретті жүргендігінен. Ол дәретті жүру ол бір басқа, тағанда киім деген ол тақуалыққа жатады. Енді киімді қазір қыздар айтып береді. Енді басында өзім ауырғаннан кейін, басыма келгеннен кейін арызденіп, берізденіп ағаны көп тыңдадым. YouTube-тан енді бүкіл күнәлер бәрі өзімнен, дұрыс жүрмегенімнен ашық шашық қалай болса солай. Содан кейін өзімді жиенімді ұзартып, етерімді ұзартып, енді бұрынғы біздің ата-бабалардың дәстүрін қарасақ, бәрі аналарымыз, аталарымыз киімдері жабық, мойындары кимешек, бастарында тақия, бөрік, қалпақ киген. Бұрын өзім осындай жүнмен айналсам, киімдер жасайм өзім. Осындай киімдермен өзім жасаған жүннен. Осы пайдалы табиғи өнімдерден өзіміздің бұрынғы ата-бабаларымыздың өнерінен алынған. Ер адамдарға енді бастарына тақия кию керек. Оны білесіңдер, қандай пайда болады осы жүннен, қандай пайдасы болады, жылу болады, сонан кейін басындағы нүктелер болады, табиғи денедегі нүктелер 7700 чакра болады, табан аяғында 7000 биологически активный точка дейді, енді алақанда болады. Енді бұрын аталар оның бәрін жылыстап, сөйтіп өздерінің денсаулықтарын сақтап жүрген ғой, чакраларын жауып. Енді пайдасын білесіңдер, қойдың жүнінен бұрынғы қазақ үйлерді тіккен, кигіз басу, түс киіз, сырмақ жасағанда қойдың жүні исінен шайыр дейді ғой, соны қара құрттар жақындамаған, исінен
кигизилерге, сон исы коргап турган. Жылу, сол узун мәсі керек аяққа, мәсін ішінде байпақты жасайм, неден, жүдінен, осында байпақ. Өзім жасадым, я, осында жүдінен өзім. Мәсін ішінен кейіп, үстінен кейіп, енді... Енді мәсіні пайдасын... Мәсіні... Тастамаймыз деді, мәсіні аяғымыздың дәрет алуағынан кейін мәсі жып жылы тура рахат мәсіге үйреніп қалдық. Мәсіні тастамаймыз, енді тағы да заказ береміз. Теріден енді ұзынырақ қойшын ұзын қып мәсі жасатамыз. Енді мынау ақ жолдағы, ата жолында жүрген қыздарға бәріне осындай киім жасап, осындай ұлттық киімді кисе, соның балаларға да бәріне де. Табиғи, өзімізді таза жүннен өзіміздің. Сон бәрі пайдалы болады да, денсаулыққа да жақсы болады өзімізге де. Осындай әйел адамдарға енді бастарына кимешек киіп, орамал тартып, мойындары жабық, сол кезде өздерін сақтап қалады. Қалын киім киіп, жен ұзын, ашық-шашық жүрмеу керек. Мынау әсіресе мынау мойыннан ұстайды екен. Сол мойын жабық болу керек, кимешек, бас киім, орамал оны тастамау керек біз. Сонда денсаулықта өзгереді, сезімде өзгереді. Сол қамшы алғаннан кейін біз қамшы алып жатырмыз, енді біз жылы киініп аламыз. Сон сөйтіп жүреміз, енді әлі 40 күнде ем жүріп жатады. Ас адамның арқауы дейді кезінде Мұхаммед ғалихассалам пайғамбарымыз айтып кеткен екен. Адамдардың көпшілігі тіл көзден және арам тамақ ішкеннен қайтыс болады деп. Адал ас дайындау үшін әрине бойда толық дәрет болу керек, және әуретті жерлерін барлығы жабық болу керек. Жең ұзын жаңа киім киіп, баста орамал тағып, шаш көрінбеу керек. Мүлде көрінбеу керек? Енді әуретті жер, шаш әуретті жерге жатады. Мүлде көрінбеу керек. Ас дайындар алдында жаңағы бісмиллахиррахманиррахимді айтып, ниет етіп, Құраннан бір сүрені айтқан өте орынды. Егер Құраннан мысал келтіретін болсақ, мысалы Әнғам сүресінің 118-ші аятында былай дейді. Алланың аяттарына сенуші болсаңдар, Алланың аты айтылғаннан жеңдер дейді. Бауыздалғанда Алланың аты айтылған хайуандарды жеңдер дейді. Яғни малды сойған кезде қасапшы міндетті түрде дәрет алып, Алланың атымен малды бауыздау керек екен. Сол еттен пісірілген тағамдар әрине халал болады. Тағам дайындағанда әрине әйел адамның қолында білезік болған жөн. Әсіресе тұрмыстағы әйелдің екі қолында да болған жөн. Қыз балалар енді бір қолына тағады. Білезік не білдіреді, әсер қандай береді? Білезік таққан әйелдің қолынан шыққан тағам күш қуат береді. Егер білезік туралы жаңа діни хис айтатын болсақ, ең бірінші Алла Тағала адам атаға тамақ пісіруді үйреткен. Қазір кезде де мейрамханаларда көбіне аға аспазшы ретінде ер адамдар жүреді, және олардың қолынан шыққан тағамдар өте дәмді. Кезінде адам ата Хауа анаға, сен де тамақ пісіріп үйрен, егер мен аңға кететін болсам, сен тамақ пісіресің, балаларды қоректендіресің деп айтқан ғой. Сол кезде ана жаңағы Хауа ананың қолдары ренжіпті. Мен балаларымның жаңа кіші үлкен дәретін ұстай, мен қолым таза емес, мен қалай тағам пісірем дегенде Алла Тағала айтыпты, қолына жаңағы гауһардан, алтыннан, күмістен таққан білезік тақсын деп. Оны Жебірейіл періште адам жаңағы Хауа анаға жеткізеді, сөйтіп жаңағы қолына бір-бірден жаңағы білезік тағады. Білезік таққан кезде гауһар білезік қолынан шығып суға сүңгіп кетеді. Алтын білезік тастардың арасында жоқ болып кетеді, қолында тек қана күміс білезік қалады екен. Содан көміс білезік сол әйелдің жаңағы адал тамақ істеу үшін бойындағы қуатын тазартып отырады екен. Я, ғылыми тұрғыда зерттегенде енді қазір айтып жатыр, мысалға күйеуі бар әйелдердің жаңағы еркектік жаңағы ұрық дейді ғой, ол білегіне жиналады екен де, білезіксіз тамақ дайындаған кезде ол арам ас болып, ер адамды жаңағы
айналасында жан-жасында адамдарға жаңағы күш-қуат берудің орнына кері әсер етеді екен, ұрпаққа әсер етеді екен. Сонда мысалы ер адамдар жаңа қазіргі айтып жатады ғой, етек басты, енді толық әйелге бағынған, әлсіз еркектер содан шығып жатыр деген сондай дәлелденген ғылыми дәйектер бар. Мысалға күміс туралы айтады, алтын таққан, енді қазір заманда алтын білезік тақ, күміс білезік те тағады ғой. Алтын туралы, алтын анда-санда жаңағы әйелдің бойындағы қуат қаралықты анда-санда тазартады дейді. Ал білезік Құдайдың құтты күні тазартады дейді. Жаңа күміс білезік жаңағы күш қуатты там ішу үшін өте әсер бар. Зиратқа барғанымызда адам баласы үйден шыққаннан ниеттеніп, толық дәретпен шығу керек екен. Толық дәретпен шығып, ниеттеніп шығу керек. Көбісі айтады, біз неше рет бардық, жолымыз болмады, ешқандай не өзгеріс болған жоқ дейді. Ол адамның ниетіне байланысты екен. Мысалы, біз қазір мына емшеп алып отырмыз ғой қамшыдан. Сонда біздің бойымызда қуыс орындар қалады екен денемізде. Сол орынды нұрмен толтырады екеміз. Мысалы, Құран оқып, зираттап, сонымен нұрмен толтырады екеміз. Зираттың басында нұрланып тұрады екен әулиенбелердің басында. Мысалы, өзіміздің мына Алматыда Альмерикатаның басына барған кезде үлкен апайлар шаштары қысқа, пұттарында трико шалбармен жүреді, енді ыңғайлы дейді ме екен, сөйтіп трикомен жүреді. Соны біз айтсақ, ол кісілер ренжіп қалады. Біздің ниетіміз бәрі жүректе ғой, жүректе, жүрек таза болса болды ғой дейді. Соны сөйтіп кішкене ренжіп қалады. Бірақ сонда да болса да айта береміз, енді үлкен апайлардың өздері сөйтіп барады да, сыртынан бір кесі алады, пұтында шалбар жүреді, басында орамал. Сол зираттаған кезде сол толық тәртіппен шықса, ниеттеніп шықса, сонан кейін жаңа зират басында әдеппен жүрсе деп ойлаймыз да, артық сөз болмай, жаңағы ұшырсыз жүрсе. Мына біз неге Ташкентке барған кезде, Әмір Темір бабаның басына барған кезде сол жақтан көрдік зираттың тазалығын. Тура бір кәдімгі адам тұратын жер сияқты гүлдендіріп қойған тап-таза сондай керемет болды да. Өзбекстанда, сондай болса дейміз зираттың бастары. Керемет әсер алдық сол Ташкентке барғанда. Неге біздің Қазақстанда осындай емес деп жатырмыз да. Бізде мұражай болып кетті көбісі. Ана жерде де енді ақылы болса да, бірақ сырттағы көшеге дейін жуып тап-тазаға батады. Сондай зиратқа барғанда бірінші адамның өзінен басталу керек деп ойлаймыз. Бірінші адам өзі таза жүріп, таза ниетпен барса, соны әркім солай жүрсе, зират баса да таза болатын шығар деп ойлаймыз. Соны адам баласына туғандай тазаланып шығу керек екен. Оны көбісі білмейді. Қырынып, адамның үстінде бір тал жаңа жүн болмау керек дегендей, қырынып, тазаланып, анадан қалай туылады, сондай болып таза болып шығу керек екенші. Сонда адамның ниеті қабыл болады деген ойдамыз. Сол зиратқа барған кезде жаңағы әйел адам ұзын етек, ұзын жиең болса, бастарында орамал болса, үлкен апалар кимеше кисе қандай әдемі болып тұрады да, сәнді болып. Негізі дұрыс. Дұрыс та, иә, сәнді. Үлкен бірінің өзіміздің әжелеріміз 50-ден асқаннан кейін, мысалы өзімнің анам өмірі басынан орамал тастаған жоқ. Әжелеріміз басында кимешек болатын, үстерінде бешпет болатын, жаздың қанша бір 30 градус ыстығында сонда бешпетпен жүретін. Сонда әже, неге ыстықтамадыңыз ба десек, жоқ, ыстықтаған жоқпын дейді. Сонда денсаулыққа пайдалы екен ғой, ол қазір енді біліп отырмыз. Аяқтарында мәсі тастамайтын. Солай болады. Солай болады екен ғой. Сол ұзын етек болса, ұзын жең мәсі болса, аяқтан тастамай, дәрет бұзылмаса деп ойлаймыз. Сол тақуа болып жүру керек те зираттаған кезде. Сол айтарым. Кеш жарық, құрметті қауым, сіздердің алдарыңызға шығып осындай ақпарат айтып бөлісуге бізге Алла Тағаланың бір құдіретімен бізге де оңай емес. Өйткені енді қазіргі халықтың бәрі білімді, ата жол бұрыннан келе жатқан 21 жыл болды. Ата жолдың біздің еліміздің ішінде жүріп жатқан өте қадірлі жол. Бұл жаққа шетелден келіп жатыр зиярат етіп, жаңағы соның қағидасымен сіздерге бөлісіп таныстырып кетуге біз жөн көрдік. Бүгінгі күні маған тиесілі түскен тақырып сырқат белгісі. Ол сырқат белгісі қалай болады, оны қалай алады? Адамның көбісінің
енді бәріміздің жанымызды қинайтын ол ауырғанда сырқатымыздың бәр жеріміз ауырып кететіндей болады ғой. Бірақ соны қалай ауырады, оған қандай ем түседі, оны қайдан білеміз деген көп халықтың жаңағы сұрағы бар. Кешегі күнде айтып кеткендей, бірнеше топтың ішінде ол айтылып халық сұрақ қойып жатыр. Енді ол сол сырқат белгіні Қазақстан бойынша санаулы ғана орда бар. Сырқат белгі тек сол жерде ғана алынады. Ол жұлдызбен жаңағыдай жалғасып тұрған орда болу керек. Соның бірі мына Астанадағы Укашатаның ордасы. Осы жерде сырқат белгісін алғанда жаңағыдай аққу өте таза тақуалығы мол, өзі берілген тазалығын бар жағынан ұстаған, Құранға қолын қойып, тылсымға еніп, бірінші Алла, екінші әруақтың қолдауыменен адамның сырқат белгісін алады. Онда адамның аты жөні жазылады, күні, айы, туған жылы жазылады. Соны да анықтап жазыңыздар. Жаңа кейбір адамдар айтып атады, менің атым мынандай еді, туғанымда қойылған, паспортыма жазылған мынандай еді деп, соған да мән беріңіздер. Сонымен өйткені оның бәрі Құранда тұр екен, оның бәрі байланысы екен. Сонда жаңа сырқат белгісін алған аққу, ол екі қолын Құранға қойып, бір қолын сол қойын қойып тұрып, жүрегіне салған ақпаратты оң қолымен жазып тұрады. Ол да бір керемет еңбек, оңай нәрсе емес, оны әркім бір ала бермейді. Ондай деңгейге жету керек. Ол адам мына сырқат белгісін алу үшін Құранның үнін түсіну керек. Құранды бірнеше рет оқу керек. Оны енді соған берілген мына өзіміздің де қарапайым халықтың ішінде бар. Адамда бір сезімдік деген бар ғой. Жаңағы құштарлық деген бар. Сонда бір Алланың құдіретімен өзі бір сондай бір керемет болып жаңағы сырқат белгіні алғанда адамның мысалға мына жүрегі ауырады дейді. Оның жүрегі қашаннан бері ауырады, ол жүрегі қалай ауырады, оған қандай ем салу керек соғанға дейін айтылады. Біздер енді ол оңай нәрсе емес, сонымен көбінесе адамдардың асқазан ауырады, жаңа қыздар айтып кетті оның немен байланысы екен, аспен. Ең бірінші мына асты таза ішуіміз керек біз, ең бастысы дәретті дұрыстауымыз керек біз, бой дәрет пен ғұсыл дәрет, толық дәрет деген бар, дәретінде түр-түрі бар ғой. Оның кейінгі ең бастысы жаңа киім. Біздің ішіміздегі бойымыздағы киім сыртқы бейнеміз кәдімгідей жабық болу керек бәрі. Тұншығып ішіміздегі адам өзінің нәпсісімен өзі күресу керек. Мына адамның бойынан шығатын иіс деген ол енді бір иісті білесіздер. Оның үстіне жаман иіс шығады. Ашық-шашық жүреміз, барша жерден тамақ ішеміз, қонаққа барамыз дегендейші. Оны енді қазір сіздер біреулеріңіз таң қалатын шығарсыздар. Мынау қалай деп. Бірақ жалпы түбі оған келеміз. Оның бәрін аға YouTube-та айтып атыр. Енді менің айтайын дегенім, сырқат белгіге мән беріп сіздерге қаншама қыздар осы жерде ағаның өзі қанша еңбек етіп атыр. Міне Айболаттан бастап осының бәрін түсіріп, сонда не құрлым сіздердің жүректеріңізге жетсе екен, ана алып берген сырқат бір жерде қалып қалмасын. Не болмаса маған дұрыс айтпады мына сырқатты. Менің ол жерім ауырмайды, менің басқа жерім ауырады деп айтасыздар. Ол деген олай емес. Ол жаңағы әруақтың сөзі, біздің ойлап тапқан сөз емес ол. Біздің жүрегімізге келген әруақтың сөзі, соны ары қарай мен қалай емдейм, не істейм деп жаңа оны да жазып беріп жатыр. Гүлшахар деген Қызылордада отырған сабынға жуын, күміс тағыңдар деп жаңа қалай не істеу екенін бәріне өздеріңізді өздеріңіз тәрбиелеңіздер. Ел болып, жұрт болып, бұрынғы ата-бабаларымыздың жүрген жолы ғой. Соның бәрін істеген, бұрынғы апаларымыз бастарына сәлде ораған, кимешек киген. Енді қазіргі заманға қарай шетелге еліктеп, біз басқа заманға кетіп жатырмыз, бірақ жалпы осыны істеңіздер деп енді біз біреуге дәуір жүргізе алмаймыз, бірақ әркімнің өзінің қалауымен, бірақ ата жолдың осы тәртібі, қағидасы соны айтайын дегенім. Ал енді бата ол енді ол деген сырқат белгіден де үлкен. Оны батанды әркім алып бере бермейді. Сырқат белгісін алғанда адамның жаңағы деніне саулығын айтады. Деннің саулығы қалай емдеу, диагноз дейді ғой. Оны соны қалай емдеу керек, соны айтады. Ал батада ол сіздің өмірлік тірлігіңізде сіз рухани қандай деңгейге жеттіңіз. Біз көбінесе менің баламның жолы ашылса екен, менің қызым күйеуге тиісе екен, біздің тақырып сондай, менің ғана жолым ашылса екен деп сондай тілеу тілейміз. Жаңа мына қыздар айтып жатыр, зияратқа барып жатырмыз. Біз өзімізде тұрған байлықты көрмей, өзіміз бұзып жатырмыз. Зияратқа барғанда жаңа қыздар айтты ғой, халық қалай барады? Етек жеңдері қысқа, киімдері дұрыс емес. Былай айтқанда тәубе жоқ, тақуалық жоқ деген.
ол неше жыл жүргеннен кейін енді тағы да айтып кетем, біреулеріңізге ұнайды, біздің айтқанымыз біреуге ұнамайды, бірақ бұл деген енді бұның сөзінің бәрі Құраннан алынған сөздер. Құранды оқысаңыздар, әрқайсымыз жақсылық пен тәрбиеге жетеміз. Тағы да қосымша айтып кетейін дегенім, жаңа аға үнемі осы сөзді қосып отырады, ақиреттің байлығына көңіл бөліңдер. Пайғамбарымыз айтқан екен ғой, кедейлігім, кемшілігім, кедейлігім болсын деп. Сол сияқты жаңа біздер бұл дүниеде бір мәңгі өмір сүретіндей жүреміз де, бәріміздің қуғанымыз әлі дүние тіршілігі, бірақ ақиреттің байлығын білу керек екен. Ең байлық сол жерде дейді. Ақиреттің байлығын жинасам, сауап мол жинасам, садақаны көп берсем, Аллаға көп құлшылық етсем, қалғаны өзі артынан жаңа келеді екен. Ақиреттің байлығын, дүниенің тірлігі сол кезде реттеледі екен. Жаңа айтып кетейін дегенім. Сосын мына зияратты айтып отырмыз ғой. Зияратқа барғанда енді қазір ағыл-тегіл барып отыр, ол жерге неше түрлі шетелден де келіп отыр. Сол жерге айтайын, мына аққусын қалдырға айтайын дегенім, бар апарған адамдарыңызды шын ниетімен әрине талап етіп отырсыздар, солардың жолдары ашылып кетсін, солардың бақтары ашылып кетсін. Сол сондай болсын десеңіздер, ол жерге дәреттерін дұрыстап, тақуалықтарын дұрыстап, өзге ұлт жақсы түсінеді, біздің қазақ елден көрі басқа ұлттар оны қатты бағалайды. Қалай барайын мен атаның басына, мен не киейін деп солай сұрайды өзге ұлттар. Мен не істеуім керекмін деп, қалай жүремін деп сұрайды. Біздің қазақ оны сұрамайды. Айтуы бару керек, батада түсті бару керек. Енді оны біреу біледі, біреу білмейді. Сонда мына тақуалықпенен меңгеріп барсақ ол өте жақсы болады екен. Сол жерде көнді бір адамдар ауырып барады. Сол қаралығым, жаманшылығым, ауыртпашылығым сол жерде қалсын дейді. Сондай қалып қалғанда сіздер дұрыс бармасаңыздар, сол жерден сондай жаманшылықты іліп кетулеріңіз мүмкін. Нұрла оның кейін ең бастысы сол нұрланған жерді жаңа қадірлеу керек. Өйткені зияратта сол біздің ата-бабаларымыз басында нұр шашырап тұрады екен. Сол нұр бәрімізге жетсін. Біздің ұрпақтан ұрпаққа қалсын. Біздің ата-бабаларымыз салып кеткен жаңа дара жол ғой. Соны біз кірлетіп алып жатырмыз қазір. Әлмерек атаның басында өткенде су тартылып қалды. Көп зияраттарда мысалға жаңағы барғанда кейде көңілің толмайды, халықтың жүргеніне қарап. Бірақ енді оны айтсаң, біреу қабылдайды, біреу қабылдамайды. Соны сіздер біздер боп, осы ата жол боп, соны дұрыстасақ, ол аққу-сұңқарлардың қолынан келеді, өйткені бәрі керуен апарып жүр. Осы қағиданың бәрін түсінеді. Енді ең басты жағы біз мына жақсылықты, тазалықты, бір нәрленетін жерді халық негізі ата-бабамыздың басына, арыстан бабаның басынан керуен басталады. Алматыдағы бес атаның басынан керуен басталады. Сол жерлерге бекет атамыз бар, енді қазақтың жері кең мол ғой. Сол жерге барлағанда халық мына киімдерлеріңізді қадағалап, дұрыс киініп барсаңыздар, өйткені ол жерде қалған қаралық сосын мына балаларды алып барады, кішкентай балаларды. Ол жерге енді бір нақты апару керек деген балаларды апармаса, бүйтіп жалпы апара бергенде бір қиын болады ма деп ойлаймын енді өз басымша. Өйткені ол жерде неше түрлі адамдар жүреді, неше түрлі оймен. Біреулер енді кім білсін енді жаман нәрселерін тастап кетеді, осы жерде қалсын деп. Соны мына ашық барған адамдар таза тұрған денелеріне енгізіп алады екен. Қаралықты киім ашық болса, ол жерде сөзіңіз дұрыс болмаса, жаңа дәретсіз болсаңыз, сонда сіз сол жердегі қаралықты бойларыңызға сіңдіріп аласыздар да, содан кейін қиналасыздар. Менің неге жолым ашылмады, неге батада айтылған нәрсе болмады деген сұрақтар туындайды. Мен бар деген кейін барып едім деп, барғанда да әлгі біз қазақта бар ғой, жеті кесіп, жеті өлшеп бір кес дегендей, соны ойланып, сондай соған көңіл бөлсеңіздер.